Kan muzgancı bir. Ha, kan biriz. Bire bire. Bir bire bir. Dur dur dur. Kız kuda kanday bitimge keldi. Kız uzatatın bol şesim. Sonday bir şesimde baylan osu. Kuda kuda gilerimin keli otur. Kalşını men kuanış silağan bas kuda. Kırmışkı yürgündü bu kısım korup ediniz. Çok bedi. Bu kısı kuda gilerimin kuda tegen öyle. Sonra ne olur mu? Sol bence bravo de var. Kizikinde iyi ki bir diye alak verdim mi? İyi değil, aynen aynen. Böyle. Bağırcan Mirza buyum tayın kimge aitti? Benim bir sizin öğretmişim olsun taslamanız. Ha demekin. Her bir Kazaklı kız olsun takıp yürüse, başka cırtlar kızığa karaydı. Дермен халықтың сүйікті әртісі атанған Бауыржан Ибрагимов. Тентектігімен танылып, талай шоуда топ жарған Ұлдан Айырғасым. Бағалай білмегенге бақ қонбайды, қона білмегенге құт қонбайды деген киелі қазағым, ассалам алейкум. Кең жүректі, шат көңілді көрермен, есенсіздер ме? Эфирде қаламаймын отбасылық тележобасы. Экран алдына жайғасыңыздар, біз бастаймыз. Аға, бастайық. Бастайық. Қаламаймын. Ona kiyimine karap ben bugün ırza batırım sağan. Şimdi buna Nigeria'dan gelen, ilimizde Kuba'dan gelen konak siyakta olsun. Bırak degenmen onca onun altında kiyip yürgen kiyimlerine karakandı. Buna kiyimin halde kayda. Kutlu olsun. Rahmet ağa. Jastar kutlu olsun. Meneki, oğalayın dedi, zülüyün dedi gün olsun. Kan muzgancı bir. Ha, kan biriz. Bire biriz. Bir bire biriz. Dur dur dur. Video. Video oynayın. Yürüş, bile bile bile. Ha gel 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 gel. Tur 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 tur. Biliyor musun? Bu yüzden o yüzden haydi sizde. Biliyor musun? Yok senin de onu adam bilirim burada bilesin. Biliyor musun? Sen onu cırt kurt kadın görürsün bilegenin cıksı var. Hal bilemezsin söylüyorsun da. Bilemezsin öyle gaydın da. Dalar şahreye kaga. Kudalar şakara veremez mi? Özümüzde bir otur demazak mı dedim. Sen bilet koyup. Çaraydın da. Ne kılamız? Bir küştülüp bit kundi. Köngül giymen kudalarda karsalayık. Köngül giymen kudalarda karsalayık. Hürmetli körermen. Aspanda karayımın, jıldızda sanayımın. Sol jıldızdın içinde sen yoksun arayımın. Armanı talaydım bağıma bal. Enden de aşılı oturuyordum sen ağa. Talaymın, aspanda karayımın, jıldızda sanayımın. Sol jıldızdın içinde sen yoksun arayımın. Armanı talaydım bağıma balaymın. Ben seni süyemin, men seni kalaymın. Hey! Жолық болсын ағайым. Хоп, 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 хоп. Ой, бәрекелді. Ал қана, орын-орындарыңызға жайғасыңыздар. Ат көлігі аман келіп отырсыздар. Шүкір Аллаға. Кешеден бері енді танысқаннан кейін біраз араласып, әңгімелесіп, біраз әңгіме дүкен құрған шығарсыздар, Құда қаласа.
Аллаға шүкір, я сұхбаттасып, құда-құдағыларымен де сабал әңгіме айтып, өзімізше жаңа шер тарқатып не қылдық қой. Сол тарқаған шерлеріңіздің бір шет жағасын көрсек бізді. Шет жағасы енді бұл... Не шештіңіздер, не болды? Біз енді бұл... Алып қашу өмес ұзатылатын болады. А, ұзатылатын болып шешілді ме? Иә. Қыз ұзататын болып шешіліп, сондай бір шешімге байланып, осы құда-құдағыларымен келіп отырдық. Бізді анау жастармен сол кешегі кездесуден кейін сол балдармен бір кездескенбіз. Сол кезде олар айтты енді не болса да үлкендер шешеді ғой деді. Содан кейін енді ары қарай қазбаламай сол жерден қоя қойдық. Осы жерде сырға салып осындай салт дәстүр болып жатқаннан кейін құдамен ақылдасып білісіп жатырмыз бізде. Дұрыс. Өте. Құда алып қашуға қарсы болғанын қолдан алайық. Осы жерде сырға салынғаннан кейін арамыз басталды ғой. Шүкір деп. Бұны әрі қарай жалғастырамыз деп ойымыз бар. Оның бәрі сол бір осы қазақтың салт дәстүріне жатады. Басында үйдегілер ұзатыласың деп айтқан, қолдан кетесің деп. Басында вообще жасаған жүрмей тұрып айтқан ғой. Бүйтіп өзімше әңгімеде. Ойбай алып қашып кетті пәленшенің қызын деп оның артынан қуып баруы, одан келіп кешірім сұрауы бар. Сөйтіп ол да бір алыс берістің екі ортада жағы. Ол да бір тойдың сәні. Бірақ тек қана халық бізді дұрыс түсіну керек. Алып қашу дегенге бұлар не айтып отыр? Қазіргі заманда мынау есер соқтықтарын танытып қыздарымызды шынында да екі қолын артына қайырып апарып жатқан жігіттерді анда-санда шалып қаламыз мынау неден көгілдір экраннан болмаса басқа мынау ютуб деген бар тағы сондай бұлар неге оны қолдап отыр деп ойламасын сондықтан да біз айтуымыз керек егер қыз өз тарапынан келісім беріп жаңағы мына ата анасының жағдайын ойлап қиналып қалмасын деген жағдайда ғана келісіммен болатын салт бұл. Иә. Ал енді жаңағыдай ана әпербақандық күшін көрсету басым сыну деген сияқты есер соқтық танытып алып қашқан ол заң бұзушылық дейді ғой. Заң бұзушылық иә. Оның да тарапынан бұл екеуі екі түрлі дүние. Бізде өзі қазір мына жақсы дүниелерімізді кері бұрып алып та ана тонның терісін айландырғандай жаман қылып көрсетіп жүрген сондай қасиеттер бар. Мысалы үшін салт дәстүрді де мысалы жаңағы баяғыдан келе жатқан жаңағы қыздың ақша береді сен жақсы білесің қалың мал мына қазір мына тон теріс айландырғандай кері жағынан жаман жағынан көрсетіп жүрген сондай жағдайлар көп бізде келеңсіз жағдайлар ол мынау қалың малдың өзін ой бизнеске айландырып алды жаңағы ақша табу көзін айландырып алды деген теріс түсініктер көп ол берілген қалың мал ертең ол қыздың жасауы болып қайттан қайтады. Ол тойдың сәні, құдалықтың сәні мысалы үшін. Иә. Арама дейміз, жол жағы. Жоралғысы деп жатамыз. Бұрада анау сырға салып, атастырып қойғанға да дап қашып кетеді ғой. Ондайлар бар мысалы үшін. Ол да тәртіп бұзу деген. Ол салтқа қарсы шығып. Бесіктен бастап атастырып қойғанға. Салтты сыйламаушылық деген сөз. Сондықтан да бұл нәрселерді дұрыс түсіну керек та. Негізі өзі бар нәрсені жасайтын да өзіміз. Бүлдіретін де өзіміз адам дейді. Басқа жақтан келіп біреу басқа ұлт істеп беріп жатқан жоқ қой біз өзіміз қазақ. Иә. Сол жағыны бүлдіріп жатқан өзіміз, салт дәстүрді ұстамай жатқан да өзіміз сондықтан да біз өзімізге өзіміз бір не салуымыз керек та. Тоқтау қоюымыз керек, бір салмақ салуымыз керек. Әй, ақсақалдарды баяғы ақсақалдар жоқ шіркін. Ана таяғымен столдың үстін бір ұрып. Әй, былай болады деген кезде бәрі жым отыратын. Мысалы үшін сол күндерге құдай жеткізсін біз қайтаруымыз керек жоғалтқанымызды қайтаруымыз керек құрметті халайық дұрыс айтасыз көпшілік сол кезде мен ойлаймын біздің оншамынша кетіп қалған қазіргі мына қадір қасиетіміз қайтып келеді өйткені біз рухты елміз біздің рухымыз биік қаншама халық басына күн туып қиналған кезде осы біздің қазақтың жеріне келген сол кезде біздің қазақ өзінің баласының аузынан жүріп солардың балдарына бөліп беріп баламыздың дейді анау қойдың терісін баяғы төстік деген болушы ғой әр үйде ешкінің терісін істеп қоятын тұлақ дейді соны өз баламыздың астынан алып солардың балдарының астына төсейтіндік дейді соларға сыз өтіп кетпесін ауырып қалмасын деп депті сондай кең пейілді қазақтың сол пейілін сол кеңдігін адамгершілігін қадір қасиетін біз сәл қазір жоғалтып алған сияқтымыз соны қайтуға жазсын
сондай тойлар көп болсын, құдалық көп болсын деп бір қозға қол ұрып қояйық. Құрметті. Ал енді қыз беру жағы осы жақ сөзін сөйлесі қалай не болатынын осы кісі айтсын. Біз енді қазір мынау алыс-берісті бастаймыз. Соның алдында өздеріңіз бір-бір жаңағы тілектеріңізді, сөздеріңізді айтып, содан кейін мынау қыз алып атқан жаққа берейік, бұл кісілер қандай сөз айтады екен, не уәде береді екен. Апам айта ма, сіз айтасыз ба? Апам айтады ғой. Ал қанекей. Ал бүгін мынау қазақтың салт-дәстүрін насихаттап, кеңге жариялап жатыр екенсіздер. Өте керемет дүние екен бұл. Мына біз екі жастың арқасында мына кездесіп жатырмыз. Осы салынып жатқан алтын көпіріміз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Солардың қызықшылығына куәгер болып, сіз біздесіп жүре берейік бәріміз. Бүгін солар бақытты болса, біз бақыттымыз. Сөздің шындығы керек. Дұрыс, иә. Сол екі жастың арқасында келіп отыр. Қыз өріс дейді, өрісіміз кеңейіп жатыр. Мына сіздермен танысып жатырмыз, білісіп жатырмыз. Мына сіздердің арқаларыңызда қандай жастардың басын қосып жатырсыздар. Қанша адамның несіне қалып жатырсыздар. Жаңа құрметіне лайықтал. Рахмет сіздерге де. Бақытты болсын. Бақыттың ішінде болыңыз. Ал бас құда. Ал мына екі жастың арқасында бізде жаңағы құдағалы, құдағилы болып жатырмыз ғой. Алла осындай жастың бәрі әр халықтың қара көздеріміздің бәрі өз еркімен, өз несімен, өз сөздерімен, өз байламдарымен бастарын қоссын некеге. Осындай керемет мынау қалар арасының қаламаймын деген бағдарламасының арқасында бізде мынау құдамен танысып, білісіп, мынау екі жастың бақытына ортақтақ тілек айтылып жатқан жағдайымыз бар осы. Бақытты болсын екі жас. Мынау қарым қатынас ұлғая берсін. Ай, бәрекелді міне. Бұл кісі нағашы апасы. Нағашы апасы келсе енді бұл кісі мына жаққа құдаша болады ғой. Иә, құдаша болады. Құдаша ғой. Құдаша болады. Сіз баяғыда кірпішке жүргенде бұл кісіні көрмеп пе едіңіз? Жоқ. Жоқ па еді? Бұл кісі құдағимен құрдас деген өзі. Солай деп отырмын. Сол бір ауыл деп аз. Кездескенде екеуін бірдей алып едім ғой. Не дейді айналайын. Мына құданың жүрегі кең адам екен. Кең адам екен, иә. Бұл кісі сияқтылар неге олай жасайтынын бір ғалым тексеріпті. Бұндай адамдарда мына махаббат пен сүйіспеншілік өте көп болады екен. Сосын оны бір әйелге берсе, ана әйел оны көтермей өліп кетуі мүмкін деп, сол әйелдің жағдайын ойлап, соны 4-5 әйелге бөледі екен. Сонда жағы 4-5 әйелі барлар содан шығады екен. Ол өзінен емес. Оған Алла Тағала бергенде, мысалы үшін жағы мына кісіге бір кішірек берсе, сізге мысалы үшін одан 10 есе көп береді. Сіз оны көтеріп жүре алмайсыз. Оны біреуге беру керек. Оны біреуге берейін десең, обалына қаласың, өлтіріп аласың, көтере алмайсың. Содан кейін бөледі екен 4-5 адам. Бөлу керек қой сол. Бұл кісі енді жүрегі ошым арыстан сияқты айналайын отырсын қарашы құдарың. Ал қаны? Құдалармен танысып жатқаныма өте қуаныштымын. Құдалығымыз мың жылдық бола берсін, екі жас бақытты болсын. Үлкендердің сөзіне қосылам. Рахмет. Мен бірдеңе сұрайын деп отырмын. Мына киім киісіңіз, анау қазақтың жаңағы алқасы, бұл бұрыннан ба, жоқ әлде осы телеарнаға шақырғаннан кейін киіп келдіңіз ба? Жалпы әдетте осындай қазақи киіну бұрыннан сіңген қасиет па? Енді бәріміз негізі ауылда өскен, біз қазақи тәрбиені бойымызға сіңіріп өскен адамдармыз ғой. Негізі бар, бірақ енді осындай наурызда сондай бір қазақи мерекелерде ғана киеміз, әйтпесе онша кие бермейміз, таға бермейміз. Бүгін осы не болғасын тағып келдіңіз да? Неге осыны өмірде тақпасқа? Қандай әдемі? Тораз, мен қазір қарап сондай қызығып отырмын да, енді бір керемет өзіңізге жарасып тұр. Басқа жастарға үлгі болып, мысалы үшін біздің не деген жақсы мықты мынау зергерлеріміз бар қазір. Қолөнері ма? Қолөнер мықты қазір. Солардың бәрін тағып. Құдаша, мен қарап жүрмін, бәкенің телефонын алып айтам, тағылмаса. Тағылмаса? Тағылмаса айтам, қарап жүрмін. Сондықтан да менің бір сіздің өтінішім, осыны тастамаңыз. Әдемі екен. Әрбір қазақтың қызы осыны тағып жүрсе, басқа жұрттар қызыға қарайды. Ал қане? Бауыржан аға. Сіз бір сөзге жаңа ғана өзі душтан шыққан соң қиналып отыр.
Тергетпей. Жоқ, аға, дұрыстан шыққанда емес. Бұл Египет мемлекетінің қыздарының киетін киім үлгісі. Менің қателеспесем, Египет әлемнің 14-ші мемлекетін аудим көрген. Әр елдің салт-дәстүрі әртүрлі. Ол жақта да негізінде маған бір қызығы, қай елде болсын, өздерінің жаңағындай әшекелерін, киімдерін киіп жүреді. Мысалы, біз қазақпыз, қазақпыз деп кеудемізді тосқанда кереметпіз, қазақпыз деп әңгіме айтқанда күштіміз ғой. Бірақ сол қазақты жаңғыртатын киімдерімізді қарапайым кимейміз. Мен енді міне сол Египеттің киімімен қатар... Сен өзіңнен бастасын? Өзімнен бастап жүрмін ғой, аға. Мен қазақша киінбейсің. Мен мысалы, алдыңғы эфирлерді көрсеңіз, қазақи сырға тағып шыққанмын. Жоқ, сіз сол қазақи сырғаны көрмей жаңа қанаманы көрдіңіз. Сен сырғамен емес, сен жалпы киіміңмен, мысалы үшін де, мынау қазақша сенің мына алқаң. Иә. Мынау Египет, сонда не болды бұл? Бұл енді жаңағы араласып отқан көп аяқ дейді қазақтан дейді. Дұрыс қой, аға, енді деген бір ғана жақты емес, жан жақты дамытып көріп деген сияқты. Ең бастысы жабықсы ғой. Жоқ, жақсы. Иә. Бірақ енді Египеттікі болса, сіз шығып, мен Египетте де осындай киім кие деген, жабық біз сияқты шашын көрсетпейді, денесін көрсетпейтін киімі бар екен де, мен оған қуанып отырмын. Бірақ мына қазақтың алқасын Египетке қоспады, бұл екі дүние. Онда мына жерге Египеттің несін алдыртуымыз керек. Ана Клеопатраның несіне ұқсайды деген, бірақ қазақша мына. Мына бәрі мынау қазақтың ойы ғой, да? Қазақтың ойы. Аға, енді менің енді сеймейді, енді оны Египеттен алдырамыз. Иә, енді аға, қояйын деген сұрағым, экранның ар жағында отырған көрермен ойлауы мүмкін. Қыздарын күнде ұзатып жатқан жоқ, күнде сырға салып жатқан жоқ, неге ата-анасы келмеді деген. Мен кешеден бері бір көкейінде бір сұрақ туды да, неге Назымның ата-анасы жаңағы бейнематериалда да жоқ, эфирге де келмеген, бір көңіліме сәл-сәл кірбің салған дүние болды. Соны сұрағым келіп отыр ашып, неге Назымның ата-анасы көрінбейді? Назымның мамасы медицина саласында істейді. Кеше 3 ай карантин болғалы сол больницада, именно сол инфекционный больницада істейді. Енді кеше ғана екісінде сол Жалағаш ауданына больницасы менен көшіп келді. Ар жағына көшіріп жіберген тұғын. Кеше біз осы жаққа түскенде олар көшіп келіп жатыр. Больницасы менен қайтып келіп жатыр. Мүлдем сұрануға да рұқсат жоқ, әкесіне де ондай рұқсат жоқ. Ол жақта олар контракт неме жібермейді деген. Контакт, әкесі де сол инфекционный больницада жұмыс істейді ма? Жоқ, мамасы ғана. Ал әкесі? Әкесі ол жақ бақтыда. Бақтыда. Сұранып келуге мүмкіндік болмады, иә? Иә. Енді мына біздің көрермен дұрыс қате түсініп қалмасын дегенім ғой. Ал Құда. Құда ғой. Құда айтты ғой, егер сол кезде кіріпіш кезде көргенде екеуінде аларым деп. Құдашам жақсы екен, қосыла салады. Мен де ағамға қосыла салайын ба дедім ғой. Не деп айтамын? Мына өмірде қандай жақсылық бар? Иә, барлық Алланың сый сияпатын, барлық рахатын, осы өмірдің барлық жақсылығын осы екі жасқа тілеймін. Екі жас бақытты болсын, лайымда осындай бағдарламалар ашылсын, осы жерге келіп жатқан қаншама қаламайымға қатысып отқан жалғыз менің балам емес, сіздердің қыздарыңыз емес, осы қыздар балдарға да бақыт тілеймін. Әдемі. Сонда да мынау Құдаға, құдаларыңызға ырза болып отырмын. Өте бір өзі әзілі де өзінің әңгімесіне сай. Әй, азамат. Бұл ақ көңіл. Кәдімгі шынында да ауылдың анау аузын ашса жүрегі көрінетін азаматтар осындай болады. Енді мынау бағанадан күтіп отырған өздеріңіздің не айтар екен, ойпырмай не дер екен деп отқан мына құдағиларыңыз. Біздің қызымыз енді осы кісінің институтына түсіп жатыр. Осы кісінің қолына түседі ертең. Иә, институтына түсіп жатыр. Өзі анау күйеу балдарыңыз өзі құдағиыңыздың аузынан түсіп қалған екен. Иә. Қатты ұқсайды. Ал құдағи. Не дейміз енді мынау, мына балдар бақытты болсын деймін. Осы тігенде отқан шаңырақтар биік болсын. Енді осыдан жаңағы екі ортаға осы салынған. Мама, сені ұзатып отқан жоқ. Жақсы келіп отыр. Алғашқы келінім, алғаш қуанышым болсын. Қобалжып отырмын енді, кешіресіздер. Енді бәріңіздің де бастарыңызға, шаңырақтарыңызға осындай қуаныш, бақыт тілеймін. Осы не деймін енді. Бағанадан бері үлкен кісілер тілек айтып жатыр. Сол тілектерін пештен ғана салынсын. Бақтарына үшін осы екі ортаға да екі жаққа да сыйлы болсын. Мен бақыттан басқа ештеңе тілемеймін. Енді ол қобалжып бір жағынан қуанғаннан, бұл кісілердің енді келісім берген қуанғаннан енді
қуаныш мен іште айта алмай отырмын. Енді Құдағиды түсінеміз, әрине толқып отыр. Оның бір жағы енді күнде келіп телевизияға түсіп отқан жоқ, ол бар. Мына жерден сіздерді бір жүгіріп отыр. Келін сүрейін деп отыр деген сияқты. Оның бәрі дұрыс. Өзі әйел адамға жарасатын қасиет енді ол. Ha, Kuda ne dediniz? Bu sözü ömürde de son değil mi? Alıp aytkan da... 22 yıl oldu, otaskanım var. Ömürde olsun day. Ya, dediniz ya. Köp söylemek. Ben de otada bar söylegen, içindeki analık özüm, sezim, айтып отқанына осығанда мен қуанышты отырмын. Көп сөйлеген жалғыз. Бәрекелді. Қалай өмірде өз мінезі сондай ғой да? Мінезі сондай, көп сөйлемейді, сондай. Сондай өзі. Енді семьяда жалпы айтқанда көбінесе өзім сөйлеймін. Сосын үйде ма? Иә. Бұл кісі қанша жерде отырыста болсын, той томалақта болсын, ондай көп сөйлей бермейді. Жоқ, жалпы өздеріңіз семьяда отырған кезде сіз өзіңіз сөйлейсіз ғой. Я жалпы бүл. Мысалы айтайық, екеуіңіз отырып қалдыңыздар. Той томалақта екеуміз отырған кезде, я көбінесе мен сөйлеймін. Жасыратын ештеңе жоқ. Ол кезде сөйлеймін ба? Сол кезде я жоқ қой, төрт ән. Екі адам отырып, бір адам сөйлесе, екінші адам тыңдау керек қой оны? Иә. Тыңдалмаған сөз жетім дейді. Жоқ, енді жалпы негізгі түбінде айтайын деп отырған әңгімеміз мынау Ерзілайыптының ортасындағы қарым-қатынас. Мына әйел адамның еркекке деген құрметі, сыйластығы, ер азаматтың әйелге деген, енді қазіргі заманда айтып жатырмыз ғой енді, мынау өмірлік құндылықтар сәл өзгеріп кетті, түсініктер. Мысалы үшін бір әйел күйеуіне шүйіліп тиісе беріпті, картошка алып келді. Күйеуі шаршап жатырмын дейді. Басқа бірдеңе істейсізші, бүгін картошка жемей-ақ қояйық. Жоқ, ана ерегісіп, ана күйеуінің жатқанын жақтырмаған ғой. Сен неғып шалқайып жатасың? Сен де бірдеңе істеген деген сияқты, бар картошка келді, қоймағаннан кейін мынадан бәледен құтылайыншы деп. Картошка кетеді, екі сағаттан кейін милиция келді, участковый. Пәленше, пәленше деген сіздің күйеуіңіз бе? Е, мен күйеуім. Қаяққа кетіп еді дейді, картошка кетіп еді дейді, онда картошка болмайды бүгін дейді. Неге? Лариоктың алдында авашной, лариоктың алдында күйеуіңізді мәше қағып өлтіріп кетті. Сосын енді ар жағынан күтіп тұрған ғой, ойбай қалай, қай жерде, қашан деп айтады екен деп тұрса, ана әйел айтады дейді, ойбай, жарайды, вермешелі қуыра саламын ғой деп айтты дейді. Сонда анау әйелдің енді күйеуі өліп жатыр далада, оның миында жаңа картошка мен вермешелі жүр. Қазір сонда әйелдер көбейіп кетті, оған сіз енді келісесіз. А енді сіздердің орталарыңызда жаңа әңгіме бір біріңізге жарасып отқанын көріп қызығып отырмын. Солай ма Құда? Дұрыс айтасыз. Қандай адам? Осындай, осындай. Аға, онда сырға салу үшін ортаға Назымды шақырып алсақ. Сөйтейік. Назым? Назым керек бізге, Назым. Келе ғой Назым. Назым, бақытты бол, бақытың баянды болсын, менің жолымды берсін саған. Ап, бәрекелді. Ай, бәрекелді. Аға, онда сырға салу үшін ортаға Назымды шақырып алсақ. Сөйтейік. Назым? Назым керек бізге, Назым. Келе ғой, Назым. Назым, бақытты бол, бақытың баянды болсын. Менің жолымды берсін саған. Ап, бәрекелді.
Сырған құтты болсын сізге. Бақытты бол. Ой, деге құтты болсын. Onda Nazım da öz bölmesine çıkarıp salayık Nazım. Bölmeye bara oy. Ağa endi sırğa salındı. Nazımımız sırğalım atandı. Endi osı tüsta әдемі көңілгеймен Индира Расылханның бір әдемі әнін берсек. Сүйтейік. Эстрадамыздың жарық жұлдызы, сүйікті әншілеріңіз Индира Расылхан. Қандай тамашан тұмары ма? Баяғы біздің жас кезіміздегі ән ғой, білесің ғой. Тұмарым, ай-ай тұмарым. Біз көзбен айтатын қой көзді. Аясаңшы менің сүйген, менің сүйген тұмарым деп бүйтіп. Кірпіш құйып жүргенде. Аға. Жаздық.
klubta de bileydin. Dalada. Dalada. Şimdi buna salt dastürge baylanıstı, buna sizlerden başlayımız. Buna kudalarınızda kigizetin kitlerinizde, beretin kalın maldarınızda, ana birlen altındarınızda tapsırığa sizlerge ruhsat. Duğ ol şapalaklar. Siz barınız, kuda, kuda. Kasında durunuz. Yalnız öz. Bu jazrat işte geç şoğun. Yerke mahen sövremsin. Ama kutalar, şimdi bizden kışıkırım beretim, silahımız var. Jabatın şapanımız. Bu da... Ben okudu ki. Bu da ortağa çıksa. Böyle zaman. Vay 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 vay. Korunay. Kurtkı mı? Kulonka. Naturalli mek. Ooo böyle. Kutakay. Çok sevmiş. Kutakay'a da var. Ha, kutu olsun kutakı. Özünüz giyip özünüz tozdurunuz. Vay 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 vay. Hadi. Hey Kazak, oramaldan kırış. Hadi. Sosun o kışıgırım. Bizge komplektimiz. Yepkeniz. Az da olsa kurpke görmüz. Ben Kudaşa. Al Kudaşa. Neke Kudaşa o küzge kükülatır. Küzden onu keyip jüresiz, tombaysız. Кейкен сізге де комплектіміз бар. Алдын бұжықтардың кейтінен қарағанда бұл артықы енді өте сапалы көрініп тұр. Озды ғой ә кейтке. Жараса қалды өзі. Сосын бір корзинка тәттілеріміз бар. Құдаларға сосын бір корзинка жемістер. Оны не жерге әкеп қоясасың? Жоқ, қазір-қазір. Ал енді мынау бәріне кит жабылып жатыр. Осы жерде Бауыржан ағамызға жоғары шықсаң сізге де кит бар жабатын. Мен де әр тойда бір шапан киетін болдым. Қой бар жоқ, мен мына киімді киемін. Ой, бәрекелді. Коллекциясы қайда өз аға? Қайда өз коллекция? Жинап жүрсің бе сенің? Жинап жүрмін ғой аға. Ал жақсы құда-құдағилар, келіңіздер, жайғасыңыздар. Кезекті енді Назымның жұртына берейік. Ал, қанекей. Ортаға келіп, өздеріңіз табыстаңыздар. Орамал тон болмайды, жол болады дейді ғой қазақтың салт-дәстүрі бойынша. Мына орамалымызды шағын болса да қабыл алыңыздар. Бас құданы шақырайық, Сәкен. Thank you.
жараса кетти. Жүзүгүмдү алтын. Мына Забылай хан болуп чыкты. Кутту болсун. Ал кутту болсун Шапан. Өзүңүз кийип өзүңүз тоздуруңуз энди. Келеси Нагашбек куданы чакырабыз. Балдар бақытты болсын. Одан кейін кенже, құдағай. Мынау алтын комплектіміз бар. Болсын. Дастар бақыт болсын. Енді мынау біздің қызымызға сырға салған әйгерім келінге алтын комплектіміз бар. Дастар бақыт болсын. Рахмет. Ал жайғасыңыздар. Құрметті құдалар мінекей. Біраз жерге бардық, кейтімізді кейдік. Ал енді анау беретін жағы сен жақсы көретін. Қалың мал. Қалың мал мәселесі не болатыр? Осы Шапанмен кете береміз ба? Жоқ әлде беретіндеріңіз бар ма деген мәселе. Құдаға беретініміз бар ғой, онсыз болмайды ғой. Соны енді қалай деп атсыздар? Біз енді шет жағасын білсек. Құданың өзіне тапсырамыз. Құда шықса. Мына төрге шығып беріңіздерші, бәрі болсын. Сосын бір құшақтасып, кеуделеріңізді соғысып, төс соғыстырып. Рахмет. Аға, қалай екен, қалың бекен, конвертіңіз? Қалың бекен, бір түйеме дейін ғой. Мынау енді бір тұрғанда. Содан ау конверттің арық болғанына қарағанда евро берді ау деймін. Енді ана жерге көп теңге сия қоймайды енді көріп тұрсын. Сондықтан да мен ойлап отырмын, құдалар енді өздері өзара келіскен болар. Біз енді ары қарай үңіліп қанша берді, не қылдыңдар деп. Екі жақ келісімге келіп, жастар бір бірімен бақытты болса бізге сол. Бәрі нәрсесіз құдаға екеумізден шығады ғой, екеуміз тату болсақ бәрі болады. Ә, құдағасы, міне, дұрыс. Аға, енді құйрық бауыр асатай. Ә, енді құйрық бауыр деген осы құдалықтың мөрі ғой ол. Дұрыс айтасыз. Осы жерде құйрық бауыр асатай ғой бұл әлі. Вот, осы жерде құйрық бауырдың орны. Міне, ал қана құйрық бауыр. Студио деп шақырайық аға. Oh,
бірден бір бастамалар болып жатыр, Құда қаласа, оның енді ұзағынан болсын деп жатамыз ғой. Ол енді жалпы сізге осы жерде отырған біздің ғана күйкетірлігіміз үшін керек нәрсе, бұл жалпы ұлтқа, халқымыз үшін керек нәрсе болғаннан кейін істеп отырмыз. Мысалға сіздер енді ауылда той жасайтын болсаңыздар, енді аудан білер, ауыл білер мысалы үшін. Облыс естиді шығар арасында енді. Ал енді мына жерде бүкіл Қазақстан ертең сіздерді телеарнадан көреді. Аллаға енді бір-бір ауыз тілектермен мына бүгінгі эфирімізді аяқтасақ. Барлығы енді көңілдерінен шыққан сияқты, екі жақта риза. Қызды алып қашып емес, ұзату жіберетін болды. Бұйырса ұзату той алды. Сырға салынды, құйрық бауыр асалды. Енді тек бір әдемі тілек жетіспей тұрған сияқты. Қалай ойлайсыз? Енді осындай жақсы тәлкен салт-дәстүрді. Салт-дәстүр ол құйрық бауырды ырымсыз қайтармайды. Құйрық бауыр асатқанда баяғыда апаларымыз өстіп айтушы еді ғой. Ол қазіргіден асығы сөйлең чика чипча деген жоқ ойықты. Аспай отыр. Құда дегізген құйрық бауыр. Жоқ, ана ол жақтан бастайды, ана төмен жақтан. Құда, құда дегізген деп қояды арасында. Ал осы өлеңмен бір тілек ретінде бастап жіберіңіз Құдағи. Мынау енді құйрық бауыр жесіп, мөрді басып, екі жақ шынайы нағыз құда құдағай болып жатырмыз. Екі жас бақытты болсын, мынау салынған алтын көпіріміз мықты болсын. Күйеу 100 жылдық, құда 1000 жылдық дейді ғой, сонымыз арта берсін. Солардың қызықшылығына сіз біздесіп куә болып жүре берейік. Келесі жылы осындай уақытта шілдеханаға барайық. Әрі қарай жаңа сүндет той, тілашар той жалғаса берсін. Соларды сіз біздесіп үйстіп жүре берейік бәріміз. Ой, бәрекелді. Ал жаңағы өлеңіңіз ұнап қалды бізге. Бір, хотя бір екі куплетін айтып беріңіз енді. Оны жаңа төрт ақ куплетін білемін. Болды, сол төртеуі жетеді бізге. Екеуін айтпасаңыз да, хотя төртеуін айтып беріңіз. Құда, құда дегізген, құйрық бауыр жегізген, екі жастан айналайын, осындайға жеткізген. Ал Құда, үлкен рахмет. Осындай хабар арасына сіздерге рахмет, бәке. Сізге де қарындасым рахмет. Ұлдана. Ұлдана. Иә, мына жерде қаншама бағанан бері мәселе қозғалып жатыр. Терең мәселелер де қозғалып жатыр мысалға. Иә. Осы үлкен ұлым ғой, осыдан енді асықпай келесі жылға сабақ алып жатырмыз жалпы айтқанда. Қаншама адамдар үлгі тәрбие алып жатыр, көріп жатыр, шүкір айтуы. Барлық әке шешенің қандай да ата ананың мақсаты ғой, балалар үйленсе, үй болып кетсе деген. Ең бірінші ата ананың Аллаға қойған мақсаты осы ғой. Балалар бақытты болсын, жаманшылық көрмесін. Тіл көзден сақтасын деймін. Бәле жаулығыдан тілдің көзінің көзіне сақтасын деймін. Өмірде ой мақсаттарына, осындай ой мақсаттар, үйленеміз деген мақсаттарына рахмет. Әйтеуір құдалы болатыр, құдағайлармен танысып жатыр, шүкір әйтеуір. Сіздермен дөбетті танысып, ой бөлісіп жатыр, рахмет сіздерге де. Жалпы жастарға тілейтінім, екі жас бақытты болсын. Бұл той жалғыз той, үйлену той емес, әлі де өзіңіз айтып басы, әлі біраз тойлар болады. Сондай жақсы көңілмен, бір-бірімізді сынамай, құдағы-құдағы. Сондай бір жарқын мінезбен, бір-бірімізге айтып, өкпеміз болмай, сатымыздан сөйлеп атса, сөзге ермей бөтен адамдардың лайында. Жаудан қашық болайық, дұшпаннан да қашық болайық. Сыйластықта, әйтеуір, денсаулықта, әрбір тойымызда
қуанышымызда бір-бірімізден қалмайық. Я, рахмет. Я, ойларыңды, пікірлеріңді келіп ашып айтқаныңызға, осындай қаламайын бағдарламасына рахмет. Үйтіп таныстырып, білістіріп атқанына. Айтты, ондай бағдарламалар болмаса, мысалға, қаншама ат шабысып, айқай шу бола ма оның арты. Оны бұл өте ауыр той ғой бұл үйлену деген. Өмірде бір келетін нәрсе бұл. Мың келетін нәрсе емес ол, бір туған күн емес бұл деген. Әрине. Иә. Осындай халықтың алдында ұялмай өздеріңіздің ашық көңілдеріңізді көрсеткеніңізге рахмет. Құдағы-құдағы. Иә. Сый-сипаттарыңызға рахмет. Осындай той, думан әрдайымда қазақтың жанынан кетпесін деймін. Бәріңізде семьяларыңызда той болсын. Әрбір осы да мақсатына жетем деп, үйленейін деп келіп отқан жастарыма, өзімнің балдарыма, жасты балдарыма десем де артық емес. Бәріне бақыт тілеймін. Я, сүйгендеріңе сүрінбей қосылыңдар. Я, осындай бағдарламаларға дым, я, ұяттық деген нәрсені алып тастап, қазір сондай бір сүйіспеншілікпен келіп отқан осы жерде осы бауырларыма, осы қарындастарыма, қаракөз бәрлеріңе рахмет. Атсалысып жатқан осындай Қазақстанның ұлттық арнасы Хабарға да рахмет. Мыңда бір алғыс. Бұндай нәрселерді, бұндай тойды өте ауыр нәрселер ғой енді, той деген нәрсе. Сол өмірде барлық бақытты осы жастарға сыйлаймын. Жастар, сендер бақытты болыңдар. Сендер бақытты болсаңдар, сендердің бақыты. Құдай енді бұл кісі шешілді. Бұл кісіні қазір енді мен көзімен ымдап сәл тоқтатыңыз, қысқартыңыз деп намекатты деп ойлап қалмаңыздар. Бұл кісі өзі 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні бар деп өзі келтіріп жастарға тілегін айтып, ана ішінде қайнап баратыр да. Дұрыс қой енді. Содан кейін бұл кісі тоқтата алмай жатыр. Мынау енді жақсы бір әдемі бір бастамалары болып жатыр, Құда қаласа, оның енді ұзағынан болсын деп жатамыз ғой. Ол енді жалпы сізге осы жерде отырған біздің ғана күй-көтерлігіміз үшін керек нәрсеңіз, бұл жалпы ұлтқа, халқымыз үшін керек нәрсе болғаннан кейін істеп отырмыз. Мысалға, сіздер енді ауылда той жасайтын болсаңыздар, енді аудан білер, ауыл білер, мысалы үшін. Облыс білер. Облыс естиді шығар арасында енді. Ал енді мына жерде бүкіл Қазақстан ертең сіздерді телеарнадан көреді. Әр адамның сіздерге беретін іштей жағы, ықыласы, бақытты болсын деген сөздері, соның бәрі жиналғанда көп түкірсе көл болады дейді ғой. Сондықтан да мына тойларыңыз құтты болсын. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Мына бүгінгі бір-бірлеріңізге жасаған сый-сияпаттарыңыздың бәрі көңілдеріңізден шығып, мына қазақта бір мақал бар, бір атым көңіл бір атым наспайдан қалады деп. Дұрыс айтасыз. Егер бір-бірлеріңізге кішкентай бір кемшілік көп атса, соны байқамай, елемей, жақсыларыңызды асырып, жамандықтарын жасырып, мың жылдық құда болыңыздар. Әумин. Ал. Мына қаламайым бағдарламасы баяғы Бөгенбай, Қабанбай, Баян Батыр сияқты ел қорғаған бабаларымыздың ұрпағы қазір майдаланып, құлақтарына сырға тағып, қатын мінезденіп, бір-бірімен салғаласқанын қаламаймыз. Қазақтың ару қыздары бірін-бірін шашын жұлып, бет тырнасқанын біз қаламаймыз. Біздің қыздарымызда, жігіттерімізде мақтауға тұрарлық, бақытты болуға тұрарлық қыз-жігіттер. Сондықтан да қазақ елінің осындай құдалықтары, тойлары көбейе берсін. Қазақтықта жолыққанша аман сау болайық. Хабар арнасы қосулы болсын. Арманымнан жаралғандай, сен бір ерекше жан едің. Саған теңеу табам қандай, әдеміліктен әдемі. Құрай, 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 құрайды, өзін ойлап жүрек толайды.
үшін деме, сенде сол жан тулайды. Құрай, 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 құрайды. Өзің дойлап жүрек тулайды. Бұл өмірде мен үшін деме, сенде сол жан тулайды. Арманымнан жаралғандай, сен бір ерекше жар едің. Саған теңеу табам қандай, әдеміліктің әдемі. Опа! Құрай, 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 құрайды. Өзіңді ойлап жүрек тулайды. Бұл өмірде мен үшін деме, сенде сұлу жан тулайды. Құрай, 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 құрайды. Өзің дойлап жүрек тулайды. Бұл өмірде мен үшін деме, сенде сұлу жан болмайды. Қалды. Осы балдарды біз осы біздің студиямызда беташарларын жасап, кит кәдесін жасатып, қалың бал. Үйленген жастар ма? Үйлендіріп жатырмыз. Өздері үйлендіріп жатырмыз. Талғат Мырза неліктен таң қалды? ЗАГСқа барған жастарды да көрдім. Мешке барғанда да жастарды көрдім. Бірақ телевизияға үйленген жастарды бірінші рет көріп отырмын. Өнегелі өсиет. Екінші келіншектеріңнің бойына бала біткенде, мынау үйлеріңде енелерің бар, аталарың болады ғой қыздарым, солай ма? Ата-ененің батасын алыңдар. Сенің сол елде өсіп өркендеуің сол ата-ананың батасына байласын. Баталы болыңдар. Жігіттер нені ескеруі керек? Сен балаңды қазақ тәрбиеледің бе? Тәрбиеледің. Соған мақтан. Сосын балаңды отан сүйеме, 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 соған мақтан деп айтып едім. Өте дұрыс.